сабағымызды бастайық. Ал мен сабағымызды бастамай тұрып, кәдімгі орнымыздан тұрып, шақтап, шеңберін құрайық. Бір-бірімізге осы сабақта сәттілік, жақсы тілек. Анел, саған бүгінгі сабақта белсенді қатысып, жақсы баға алуға тілектеспін. Аға, бүгін мен алуға тілектеспін. Саят, мен саған бүгін көптеген сәттіліктер тілеймін. Енді сен осы сабақты жақсы оқы. Жақсы, рахмет. Мен саған бес алуға тілектеспін. Нұрғаным, сен сабақты жақсы оқы. Жаңа сен өте әлемсің. Айжан, бүгінгі сабақта сен керемет болып тұрсың. Қарағат, сен бүгінгі сабаққа белсене қатыс. Аяу, сен сабақты жақсы оқы. Мәди, саған денсаулық тілеймін. Сенің сабағыңды жақсы оқы. Өте тамаша. Рахмет көп. Ал енді сабағымызды бастайық. Отырамыз. Балалар, бүгінгі сабақтың тақырыбы физикалық және химиялық құбылыстар. Сабақтың мақсаты физикалық және химиялық құбылыстарды ажырату. Бүгінгі сабақ мақсаты барлығыңызға түсінікті ма? Ондай болса сабағымызды бастайық. Ал мен сіздерге қазір бүгінгі сабағымыз химиялық және физикалық құбылыстар бастапқы білімдеріңіз қандай екендігін тексеріп алайық. Физикалық, химиялық құбылыстар туралы қаншалықты білесіздер? Қазір қарап берейін. Сіздерге мынау бастапқы білімдеріңізді көп нүкте әдісі арқылы тексеріледі. Сіздер мәтін берілген, сол мәтіндердің ішіне көп нүктелер бар. Көрсеңіздер, сол көп нүктелердің орнына химиялық немесе физикалық құбылыс екендігін ажыратып жазып шығасыздар. Сіздерге берілген уақыт 3 минут уақыт. Ал бастайық. Аржан, барлығымыз мұқият тыңдаймыз Аржанды. Қардың еруі физикалық құбылыс. Автокөліктің қозғалтқышына бензиннің жануы химиялық құбылыс. Айранның ұюы физикалық құбылыс. Ағашты аралағанда үгіндінің түзілуі химиялық құбылыс. Жолдың бөлінуі немесе сіңірілуі химиялық құбылыс. Темір сымды майыстыру физикалық құбылыс. Жақсы, тамаша. Рахмет көп. Тағы келесі кім оқиды? Айол, оқи ғой. Қардың еруі физикалық құбылыс. Автокөліктің қозғалтқышына бензиннің жануы химиялық құбылыс. Айранның ұюы химиялық құбылыс. Ағашты аралағанда үгіннің түзілуі физикалық құбылыс. Жолдың бөлінуі немесе сіңірілуі химиялық құбылыс. Темір сымды майыстыру физикалық құбылыс. Тамаша, керемет. Айол. Енді қазір мен сіздерге дұрыс жауаптарын оқимын. Сіздер өздеріңіздің жауаптарыңызбен сәйкестендіресіздер. Түсінікті ғой? Бірінші, қардың еруі бұл физикалық құбылыс. Дұрыс па? Автокөлік қозғалтқышына бензиннің жануы химиялық құбылыс. Айранның ұюы химиялық құбылыс. Ағашты аралағанда үгіндінің түзілуі физикалық құбылыс. Шатасқан дұрыстар ма? Жылудың бөлінуі немесе сіңірілуі бұл химиялық құбылыс. Темір сымды майыстыру физикалық құбылыс. Жақсы. Енді алғашқы білімдеріңізде жаман емес. Балалар, енді сіздерге құбылыстардың түрлерін айтып бірінші түсіндіріп мәлімет бере кетейін. Біздің табиғатымызда болып жатқан барлық нәрселер ол құбылыс деп аталады. Құбылыстардың түрлері бар. Физикалық құбылыс, химиялық құбылыс және үшіншісі биологиялық құбылыс. Бүгінгі сабақта біз осы физикалық және химиялық құбылысты ажыратуды үйренеміз. Физикалық құбылыс дегеніміз бұл зат өзінің пішінін өзгертсе де, бірақ өзінің молекулалық құрылымын өзгертпейді. Яғни одан жаңа зат
түзілмейді. Ал химиялық құбылыс бір заттан жаңа зат түзілуі химиялық құбылыс деп аталады. Яғни химиялық құбылыста ол бастапқы қайтадан қалпына келмейді. Түсінікті ма сіздерге? Енді сіздер бүгінгі біздің сабақтың мақсаты ол химиялық және физикалық құбылыстарды ажырату. Осыны сіздермен жақсы оқу мақсатына жету үшін қазір сіздермен бірнеше тәжірибе жасап көреміз. Ол үшін мен сіздерге алдын ала заттар алып келдім. Қазір көрсетемін сіздерге. Бірінші тәжірибе сумен піскен майды араластыру. Мынаның ішінде қарасаңыздар піскен май бар. Мен алдын ала алып келген суымда бар. Қазір сумен піскен майды араластырып көреміз. Қараңыздар, бұл жерде не болды? Екеуін жасап араластырып жүрейік. Жол. Қазір қарасаңыздар, не болып тұр бұл жерде? Май судың бетінде қалып тұр. Бұл қандай құбылыс деп ойлайсыздар? Физикалық құбылыс. Неге? Неге бұл физикалық құбылыс? Ал айта қойшы Нұрған. Бұл химиялық құбылыс. Жақсы. Неге химиялық құбылыс деп ойлайды? Өйткені май үстіне қалқып тұр судың. Жақсы, рахмет жауабыңа. Тағы да келесі кім айтады? Бұл химиялық құбылыс па, физикалық құбылыс па? Анел айта қойшы кәмпей. Бұл физикалық құбылыс. Неге бұл физикалық құбылыс деп ойлайсың? Өйткені су ауыр, майдың астында қалқып. Яғни екеуі не істеген жоқ? Араласқан жоқ. Жақсы, рахмет жауабыңа, тамаша. Бұл бізде қандай құбылыс болды сонымен? Физикалық құбылыс болды. Яғни сумен пістемай екеуі бір-бірімен араласқан жоқ. Пістемай бетінде не істеп тұр? Қалқып тұр. Былайша айтқанда жаңа зат не істеген жоқ? Түзілген жоқ. Жақсы, рахмет. Енді келесі тапсырма бізде. Алдын алып келген тағы да бірнеше затым бар. Бұл бізде суға шайдың сәмесін араластыру. Түсінікті ғой, иә? Қазір мінекей сәмеміз де бар. Және ыдысқа. Суды құйып аламыз. Сосын оған не істейміз? Самина саламыз. Әрбір тәжірибені жасаған кезде міндетті түрде қауіпсіздік ережесін сақтауымыз керек. Себебі мына сәменнің шаңы тоқымы біздің көзімізге түсіп кетуі мүмкін. Қазір жақсылап араластырып жіберейін. Бұл жерде бізде салқын су. Ал егер жылы су болса, ол не істеледі? Тезірек қызарады. Бұны жақсылап араластырып жібереміз. Түсі өзгеріп жатыр ма? Қандай түске өзгеріп жатыр? Сары түске өзгеріп жатыр ма? Сұрақ енді бұл қандай құбылысқа жатады? Химиялық құбылыс бар. Жақсы. Асқан неге химиялық құбылыс деп есептейсің? Ол екеуі араласты, жаңа зат шықты. Жаңа зат шықты ма? Яғни су бұрынғы түсіне қайта қалпына келе ма? Жоқ. Жақсы, рахмет жауабыңа. Өте тамаша. Бұл қандай құбылыс деген сонымен? Химиялық құбылыс. Себебі ол қайтадан бұрынғы су өзінің бұрынғы түссіз қалпына келмейді деген. Жақсы. Сіздер енді тәжірибеде өздеріңіз жақсы жауап беріп алсыздар. Келесі бізде тағы бір тәжірибеміз бар. Өте жақсы тәжірибеде естейін. Бір оқушы көмекке келсе. Қазір
2 стакан. Biraz su құйalım. Su құyabilir. Bu tecrübe bize bu tecrübe 2 стакан suға күріш salamız. Және екеуіне йод пен С витаминін салып араластырамыз. Және ол жерде қандай құбылыс болғандығын анықтаймыз. Түсінікті ме сіздерге? Қазір мына күрішті салып екеуіне бір-бір уыстан күріштен салып күріштен салып келесіне салып жақсы. Енді мына бізде йодты тамызамыз қазір. Қасықпен араластырамыз. Мына менің қолымда аспирин таблеткасы. Бұның құрамында қандай витамин бар екенін білесіздер? С витамині бар. Бұның бірінші бізге езіп алу керек, жақсы майдалап. Енді осыны суға салайық. Балалар, қазір мен мына суға, йод қосылған суға аспирин дәрісін салып, қандай өзгеріс болады деп ойлайсыздар? Әлде өзгеріс болмай ма? Аяғым айта қойшы кәмпей. Мен өзгеріс болады деп ойлаймын. Қандай өзгеріс болуы мүмкін? Мысалы, көргіштейді. Көргіштейді, жақсы. Ал түсі өзгере ма? Өзгеруі мүмкін ба? Қалай өзгеруі мүмкін онда? Өзінің түсіне сөйлейді. Қайта бұрынғы қалпына келеді деп ойлайсыздар, иә? Жақсы, онда қазір мұқият қарайық. Мына жақсы араластырып. Енді бізде келесі. Мынау тағы қолында бұл С витамині. Қараңыздар, қандай өзгеріс болды? Қап-қара түске енді ма? Бұрынғыдан да қарай кетті ма? Күріштің түсі өзгерді ме екен? Иә, өзгерді. Күріштің түсі өзгеріп кетті. Басында енді бізде қазір С витамині ес болды. Бұны да қазір келесі стаканға салып көреміз. Ал бұл жерде қандай өзгеріс болады деп ойлайсыздар? Әлде өзгеріс болмай ма? Жетісі өзгерді. Қалай өзгереді? Сәл ашық. Бұл тәжірибені жасаңыз, міндетті түрде барлығымыз қауіпсіздік ережесін сақтауымыз керек. Себебі стакан қолымыздан түсіп кетпеуі тиіс. Енді мына араластырып жіберейін. Ал қараңыздар, не болды? Су тазарды. Су не істеді? Бұл қандай құбылыс болды? Биотикалық құбылыс. Қандай құбылыс болды? Физикалық құбылыс болды. Себебі болды дейсіздер? Қайтадан өзінің түсіне қайтадан келді. Ал мынау қандай құбылыс болды? Химиялық. Неге? Одан өзінің түсіне қайта келмеді. Жақсы, жарайды. Енді осы тәжірибеміздің ең бір қорытынды қызықты сәтін көрсетейік қазір. Ұстай тұр. Қазір мына екеуін бір-біріне араластырамыз. Ал қараңыздар енді.
істеді бұл жерде? Су өзінің қалпына келді. Қандай құбылыс болды бұл? Физикалық құбылыс. Балалар, бүгінгі тәжірибеден не түсіндіңіздер? Жақсы. Физикалық құбылыс дегеніміз қандай құбылыс деген? Өзіне орнына қайта келеді. Жақсы, жарайды. Рахмет көп жауабыңа, тамаша. Жақсы, рахмет Аяжан көмегіңе. Енді орнына отыра алады. Құрметті балалар, қазір жаңа парақтың келесі бетін ашып қарайық. Енді бізде тапсырма, жеке жұмыс, кластер әдісі арқылы көрдіңіздер ғой, құбылыстар екіге бөліп көрсетілген. Біріншісі физикалық құбылыстар және екіншісі химиялық құбылыстар. Сіздерге 5 минут уақыт беріледі. Осы уақыттың ішінде химиялық және физикалық құбылыстарға өздеріңіз мысал келтіресіздер. Ал, бастайық. Уақыт аяқталды. Енді қаламсағымызды орнына қойып, жауап берейік. Кәмке. Ибарсыз кәм оқи қой. Физикалық құбылыстар қардың еруі, судың булануы, мұздың еруі. Химиялық құбылыстар қағаздың жануы, айранның ұйуы, судың лаянуы. Жақсы, тамаша, керемет жауап, барлығы дұрыс. Бүгінгі сабақты жақсы түсіндір деп есептеймін. Келесі Жанна оқи қойшы. Физикалық құбылыс ағашты араласақ, судың кірленуі, химиялық құбылысқа айранның ұйуы, ағаштың шіруі. Жақсы, керемет, өте тамаша. Анел оқи қойшы. Физикалық құбылыстар қардың еруі, ағаштың аралауы, судың мұзға айналуы, химиялық құбылыстар сүтті ашуы, жылудың бөлінуі, темір майысуы, ыдыс аяқ сынса қайтадан қалпына келуі. Жақсы, жарайды. Ал, тамаша. Балалар, Анелдің жауабын талқылап жіберейікші. Қателіктер бар ма, жоқ па? Сүттің ашуы. Сүттің ашуы қандай құбылыс? Физикалық құбылыс па? Аяулым, айта ғой. Оның қадесі химиялыққа ыдыстың сынуы деп жазып қойды. Жақсы. Ыдыс сынғанымен ол не істемейді? Өзінің ыдыс сынғанымен ол өзінің құрылымын істеген жоқ. Өзінің құрылымын, молекулалық құрылымын өзгерткен жоқ. Және темірді майыстырған кезде ол қайтадан не істейді? Қалпына келеді. Түсінікті ма? Жақсы, отыра ғой, тамаша жауап. Ал Саят, оқи қойшы. Физикалық құбылыстар қардың еруі, айранның ұйуы, мұздың еруі. Химиялық құбылыстар тастың жарылуы, ағаштың кесілуі, сүттің ашуы. Жақсы. Ал балалар, Саяттың жауабын талқылап жіберейік. Барлығы дұрыс па? Қалай ойлайсыздар? Айранның ұйуы қандай құбылыс? Химиялық құбылыс. Дұрыс. Жақсы, тамаша, отыра ғой. Келесі, Маги. Кесетін болса, ол өшеді. Химиялық құбылыстар қағаздың жануы. Физикалық құбылыс суға айнаны салсақ таза болады. Жақсы, жарайды, рахмет көп. Өте дұрыс. Отыра ғой, рахмет көп. Балалар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Үйге тапсырма физикалық және химиялық құбылыстардың адам өмірі үшін маңызы қандай екендігін анықтап келеміз. Түсінікті ғой? Ал енді бүгінгі сабақта кері байланыс беріп жүрсеңіздер, яғни маған бүгінгі сабақта не қызықты болды, не қиындық туғызды және не сіздерді ойландырды, осы туралы айтып кетсеңіздер. Асылхан, айтып қойшы.
Sizge не кыйындык тугузду? Жақсы, барлығы сіз үшін оңай болды ғой, иә? Тамаша. Ал енді не сізді ойландырады? Тәжірибе жасағым. Жақсы, рахмет көп жауабыңызға. Келесі. Мади, айта қойшы. Маған сабақтың қызықтығы тәжірибелер жасағым, сол қызық болды. Не қиындық туғызды сізге? Қиындығы тәжірибе жасап жатқанда бірден істеп кетуім. Жақсы, рахмет. Қарақат. Маған эксперимент қызықты болды. Қиын болғанда ештеңе қиын болмады маған. Ойландыратын мен экспериментте қалай олар түсінуін. Жақсы, рахмет көп. Келесі, Аяжан. Сізге бүгін сабақ не қызықты болды? Эксперимент жасағанда маған сабақта ешнәрсе қиындық туғызған жоқ. Мені ойландырғаны қалай судың ағарып кеткені. Жақсы, рахмет көп. Ал, Анел, айта ғой. Маған бүгінгі сабақта бәрі ұнады, қызықты болды. Маған ешнәрсе қиын болған жоқ. Мені ойландырған судың түсі өзгерді. Жақсы, рахмет көп. Барлығыңызға бүгін судың түсі қалай өзгеріп кетті деген нәрсе ой салып отыр, иә? Жақсы, рахмет көп. Ал, Жанна, айта қойшы. Маған бүгін қызықты болған тәжірибелер маған судың қалай өзгеріп кеткенін ойландырды. Жақсы, рахмет көп жауабыңа. Ал, балалар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Барлықтарыңызға бүгінгі сабақ үшін рахмет.